Сәлем, мен Османхан Меруерт. Сенімен бірге неврологияның кезекті тақырыбын талқылауға осы видеоны жасап отырмын. Және де сен ары қарай тақырыпты жалғастырмас бұрын осы каналға тіркеліп кетуің керек. Себебі біз сенімен бірге алдағы уақытта жақсылап тұрып конспект жазып отыратын видеоларды жасаймыз. Ал кеттік. Бізде бүгін талқылайтын тақырып бұл 3-ші және 4-ші, 6-ші көзді қозғалтқыш нервтер. Барлығын бір видеода талқылап тастаймыз. Және де өте түсінікті тілде. Нервус аккумуляторис сипаты жағынан қозғалтқыш нервке жатады. Біз алдын тақырыпта 1-ші, 2-ші жұп нервтерді сезімтал дедік, яғни ол перифериядан орталыққа қарай сезімтал импульс нервтерін орталыққа қарай апарады. Ал бұл жерде керісінше орталықтан шетке қарай нерв импульстерін апарып, қимыл, қозғалыс үдерістерін жасайды. Нервус аккумулятористің негізгі ядроларын айтып кетейік. Ең бірінші мына көрініске келіңіз. Бұл жерде мына мыйшық, ортаңғы ми, ми көпірі және сопақша ми. Мына ортасындағы аймақ бұл бізде қарыншалар. Мына 3-ші, мына 4-ші қарынша. Одан кейін мына бізде ортаңғы ми. Осы ортаңғы миды біз ашық түрде қарайтын болсақ, ядролардан көруімізге болады. Қызыл түспен белгіленген бұл қимылдатқыш сомалық ядро. Сомалық дегеніміз адамның еркіне бағынатын импульстарды жібереді. Яғни мен көзімді қаласам жұмамын, қаласам ашамын. Бұл сомалық импульстердің әсеріне болып жатыр. Ал кейбір кезде еріксіз көзді жұмуға тура келеді. Мысалға, көзіңізді қағазбен, мақтамен тітіркендіріп көріңіз. Сіз көзіңізді ашып тұрмайсыз, шатсыз рефлекс күйінде, қорғаныш рефлекс ретінде көзіңізді жұмасыз. Ал соны реттеп отыратын бізде мына екі ядро, яковый және перля ядролары. Олардан да негізгі жолдар жүреді. Енді бізде көздің негізгі бұлшықеттерін айта кетейік. Бірінші, мынау көздің ішіндегі ортасындағы циркуляторлы бұлшықеті. Бұл көздің қарашығының қозғалысына жауап береді. Мынау соның айналасындағы радиатты бұлшықеттері. Одан кейін мына екі жанындағы бұл аккомодациялық бұлшықеттер көздің аккомодациясына, яғни көз қарашығының ұлғаю кішіреюіне, бір заттың алыстығына, жақындығына байланысты өзгеріп отыруына жауап береді. Одан кейін көздің негізгі өзін қозғалысқа келтіретін бізде негізгі 6 топ бұлшықеті бар. Және де оны жаттап алуым керек, бұл өте маңызды. Өте оңай. Мускулус ректус медиалис, мускулус ректус латералис, яғни көздің тік медиалды және латералды бұлшықеттері. Мускулус ректус супериор, мускулус ректус инфериор. Және бұл көздің тік жоғарғы және төменгі бұлшықеттері. Сосын мускулус обликус супериор, мускулус обликус инфериор. Көздің қиғаш, жоғарғы және төменгі бұлшықеттері. Ал мұнда бөлек қабақты көтеретін бұлшықет. Дәл осы бұлшықеттерді сызып алдық және осы бұлшықеттерге келетін нерв жолдарын енді сызып көрсетеміз. Бізде ең бірінші сомалық қозғалтқыш ядродан шыққан жолды көрсетейік. Ең бірінші осы екі ядродан нерв шыққаннан кейін бірден қиылыс жасайды. Қиылыс жасау аймағы ортаңғы мидың екі аяқшаларының ортаңғы шұңқырында. Ол төмен қарай бағытталып, ми негізінен шығу керек. Ми негізінен шығу үшін синус кавернозум арқылы шығады. Синус кавернозумнан кейін ішке қарай, яғни бетке қарай бағытталып жатыр ғой, бетке, көзге қарай шығу керек. Сол үшін жоғары көз ұялық кілек арқылы шығады. Жоғарғы көз ұялық кілек. Және де сол жерден шыққаннан кейін ол мынадай тармақтар береді. Бірінші тармағын мускулус ректус медиалиске. Келесі тармағы мускулус ректус супериорға. Және мускулус қабақты көтеретін бұлшықетке. Яғни бұл жоғарғы тармағы бұның. Одан кейін төменгі тармақтар мускулус ректус инфериорға, мускулус обликус инфериорға береді. Яғни бізде 1, 2, 3, 4, 5. 5 бұлшықетті нервтендіріп отырған бізде сомалық қозғалтқыш ядро болып табылады. Енді яковый ядросына шығатын жолды талдайық. Біз бұны алдыңғы сабақта байланыстырып өткен болатынбыз. Көздің сезімтал
нейрондары холмикке келген кезде қиылыса отырып яковлевичке жалғасады деген едік. Мына жақтан бүйтіп келеді да, яковлевичке сезімтал мейлі екінші жұп нервтің байланысады, солай яковлевич басталып кетеді. Ал оның жолы ары қарай былай жалғасады. Ол да мына шыға салып ортаңғы шұңқырда қиылыс жасайды. Және де мына сомалық қозғалтқыш ядро жолымен бірге қатар жүре отырып синус кавенозынан өтеді, жоғары көз ұялық тіліктен өтеді. Одан кейін ол өз тармағын мына жақтағы кірпіктік гландулаға береді бірінші. Кірпіктік гландула құрайды осы жерде. Яғни кірпіктік түйін. Сол түйіннен кейін жоғары қарай бағытталып, көздің циркуляторлы бұлшық етіне келіп нервтендіреді. Яғни ол көздің циркуляторлы бұлшық еті көз қарашығының жиырылуына әсер етеді. Если бұл жерде нерв импульсы қатты келіп спазмдалатын болса, миоз, яғни көз қарашығының тарылуы болады. Одан кейінгі бізде соңғы перлия ядросын жасайық. Бұл бізде жұп емес, тақ ядро болып табады. Бірақ та ол екі жақтағы көзге де беру керек қой. Сол үшін ол осы шұңқырдан шыққан кезде екі тармаққа бөлініп кетеді. Екі жаққа, оң солға. Одан кейін ол да мына екі нерв жолымен бірге қабаттаса жүре отырып, мына кірпіктік түйінде. Одан кейін осы жолда ол жоғары қарай бағытталып, мынау аккомодациялық бұлшық етті келіп нервтендіреді. Аккомодациялық бұлшық ет бұл да бізде көз қарашығының тарылу және жазылу процестеріне жауап береді. Ал бізде енді мына мускулус обликус супериор мен мускулус ректус латералис екеуі қалып кетті. Оларды бізді кезекті нервтендіреді. Так, біз бағанағы үшінші жұп нервтің жүру жолдарын өшіріп, оның нервтендіретін бұлшық еттерін өшіріп, тек қана төртінші және алтыншы жұп нервтерге сай келетін бұлшық еттер мен жолдарды сызамыз. Бізде мынау екеуі бұл бағанағы үшінші жұп нервке тиесілі ортаңғы мида орналасқан ядролар. Бірі вегетативті, бірі сомалық. Ал бізде мына көрсетілген бұл төртінші жұп нервтің ядросы болып табылады, яғни үшінші жұп нервтің қасында орналасқан ортаңғы мидан шығатын жол. Одан кейін міне бізде ми көпірінде орналасқан бұл алтыншы жұп нервтің ядросы. Ол да сипаты жағынан қимылдатқыш ядроға және соның ішіндегі сомалық қимылдатқыш ядроға жатады. Енді олардың жолдарын сызып көрсетейік. Ең бірінші төртінші жұп нерв, ол тура бағанағы жол бойымен шығады да, ортаңғы мидан шыға берсе қиылса отырып, одан кейін синус кавернозум арқылы бас ми негізінен шығады. Одан кейін беткі аймаққа тілік арқылы шығады. Солай келіп, мускулус обликус супериорды өз кезегінде нервтендіреді. Алтыншы жұп нервті басқа түспен сызайық, бірақ та оның да қызметін біліп тұрыңыздар, ол да бізде өз кезегінде сомалық қимылдатқыш ядроға жатады. Ол да бас ми негізінен осы синус кавернозум арқылы шығып, жоғары кірпіктік тілік арқылы бет аймағына шығады да, барып мускулус ректус латералисті ғана нервтендіреді. Яғни бізде үшінші және төртінші, алтыншы жұп нервтер көздің тек қана қимылына жауап береді. Соның ішіндегі үшіншісі ол 5 түрлі бұлшық етті нервтендіретін болса, ал бізде төртінші және алтыншы жұп нервтер сондай аталып тұрғанымен, ол тек қана бір ғана бұлшық еттің нервтенуіне қатысады. Бірі мускулус обликус супериор, бірі мускулус ректус латералис. Жалпы көз жүйесінің патологияларын біз қалай анықтаймыз?
ең бірінші көздің көру қашықтығын анықтау үшін біз Сивцев шкаласын пайдаланамыз, яғни алыстан, яғни 5 метр қашықтықтан отырғызып, әртүрлі әріптердің қандай қашықтықта, қандай көлемде көретіндігін анықтаймыз. Одан кейін көру алаңын анықтаймыз. Ол бізде 180 градусқа дейін затты апарамыз. Мысалға, көзді алдыға қойып, 180 градустан ары қарай затты апарып көреміз. Яғни көру алаңымыз біз 180 градустан төмен болатын болса, ол уже патология. Одан бөлек көздің түстерді ажыратуын байқаймыз, көз қарашығының түрлі патологияларын анықтаймыз. Одан бөлек аккомодация және конвергенция бұзылыстарды анықтаймыз. Яғни конвергенция бұл затты ұзақтан көздің алдына дейін алып келе жатқанда көз қарашығының соған байланысты кішірейіп отыруы. Ал бізде аккомодация деген алыстағы бір затқа көзді тіке қаратып отыруын сұраймыз. Одан кейін алдына бірден кезекті жақын затты алып келеміз. Сол кезде көз қарашығы бірден осы затқа түсіп, қимыл қозғалысқа келу керек. Дірілдемей, біз сондай зерттеу әдістерін пайдалана отырып, көздің түрлі патологияларын анықтаймыз. Көздің патологиялары болуы мүмкін, бізде алдыңғы сабақта айттық. Ал қимыл қозғалысының патологияларына миоз, метриаз және де анизокария деген сияқты патологиялық процестерді жатқызамыз. Жалпы менімен бірге болып, соңына дейін видеоны көргеніңе рахмет. Келесі видеода кездескенше.